Ары қара жалғастырамыз. Этика бойынша кеңес Сәуликөл ауданының әкімінің орынбасарының ісін қарады. Оған себеп шенеуніктің қоғамдық қорысына араласуы болып отыр. Кеңес мүшелері әкім орынбасарының ісін ұзақ талқыға салды. Біреулері жұмыстан қууды талап етсе, енді біреулері сөгіс жариялау жағында болды. Кеңес отырысы жайлы және шығарылған үкім жайлы толығырақ алдағы бейнематериалда. Бүгін этика кеңесі мемлекеттік қызметшінің тағы бір ісін қарады. Бұл жолы Әулекөл ауданы әкімінің орынбасары Дидар Тілеубаев кеңес алдына шықты. Оған аудан әкімі орынбасарларының қоғамдық қорының істеріне араласуы себеп болған. Бірақ кеңеске тек бір қатысушы ғана келе алды. Мұның бәрі Қостанай қаласының 140 жылдық мерейтойына дайындық кезінде басталды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет тергеушісінің айтуынша, тек сүйікті Қостанай қоғамдық қоры облыстың кәсіпкерлеріне қаланы абаттандыруға демеушілік көмек көрсету үшін өз директивтерінен хаттар тарата бастады. Аудан әкімі Қисықовтың тапсырмасы бойынша олардың тікелей және қызметтік міндеттерін өрескел бұзып, әр фирма тұрғысынан 30 миллион теңгені құрайтын 16 ауыл шаруашылық тауар өндірушілердің тізімі жасалды. Содан кейін 2019 жылдың маусымында олар көрсетілген шаруашылықтарға қаржылық қолдау көрсету және қордың ағымдағы шотына қаражат аудару қажеттілігі туралы қолтаңбаларын жіберді, дейді. Қостанай облысы бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет істері бойынша Қазақстан Республикасының агенттігі департаментінің тергеушісі Қайрат Жүсіпов. Тергеушінің айтуынша, хаттар барлық ауыл шаруашылық тауар өндірушілеріне тапсырылған. Кейбіреулер тіпті Қисықов ауданның экс-әкімінің орынбасары үнемі хабарласып, қысым көрсетіп, қаржылай көмек сұрайтындарына наразылық білдіре бастады. Дидар Тілеубаев қоғамдық қордың мүдделерін қорғауға құқығы жоқ екенін мойындады, бірақ ол жоғарыдағы бұйрыққа бағынбайды. Бұйрық ауызша болды, келісемін, мен бастығыма оның нұсқаулықтары заңсыз екендігі туралы тікелей хабарлауым керек еді. Менің ойымша, бұл әлі де әлеуметтік жауапкершілік. Қостанай қаласына, яғни 140 жылдық мерейтойына көмектесіңіз, деді ал сүйікті Қостанай. Мен бұл туралы ешқашан ойламаппын, яғни бұл жерде басқа қоғамдық қор болуы мүмкін, дейді Әулекөл ауданы әкімінің орынбасары Дидар Тілеубаев. Бұл істі талқылау және Дидар Тілеубаевқа қандай жаза қолдану керектігі туралы шешім ұзақ уақытты қажет етті. Этика кеңесі мүшелері депутаттың сол кездегі аудан әкімінің бұйрығын орындайтындығын көрсетіп, өз пікірлерін білдірді. Ол оған бағынбауға қорқатын, бірақ олардың кәсіпкерлерді қысып тастағаны туралы нақты дәлелдер болған жоқ. Бұл бұрынғы қылмыстық іспен байланысты, соған байланысты туындайды. Біз бұның себептері мен алғышарттарын жоямыз. Екінші жағынан, біз бұл істі осындай күйде қалдыра алмайтындығымызды түсінуіміз керек. Әйтпесе бұл бүкіл мемлекеттік аппарат үшін ерекше болады, оны осылай жасауға болады. Демек, шара жаза түрлі өзі әділеттілікті ғана емес, сонымен қатар алдын алуды да қамтамасыз етуі керек, дейді. Қостанай облысы бойынша мемлекеттік қызметтер істері бойынша Қазақстан Республикасының агенттігі департаментінің басшысы Салават Муксимов. Қызу талқылаулардан кейін жұмыстан шығару немесе сөгіс жариялау үшін кеңес әлі де бірыңғай шешім қабылдады. Дидар Тілеубаев бұған дейін оң сипаттамалар мен жазалары болмағандықтан оны төмендетуге ұсынылды. Егер бос төмен лауазым табылмаса, оны лауазымды тұлғаның оған толық сәйкес келмеуі сөгісі шығарылады. Қостанайлық емханаларда 2 аптадан астам уақыттан бері тұмауға қарсы екпе жасалуда. Алайда тегін екпе тек жеңілдікті азаматтар мен созылмалы аурулары бар жандар үшін ғана. Қалғандары бұны өз ақшасына, яғни екпені дәріханадан сатып алу арқылы жасатуларына болады. Алайда дәріні жергілікті дәріханалардан табу мүмкін болмай отыр. Тақырыпты әріптестерім жалғастырады. Қостанайда тұрғындарға 2 аптадан астам уақыт бойы тұмауға қарсы екпе жасалды. Әдетте бұл ереже жұмыс істеді. Азаматтардың жекелеген санаттарын ғана тегін егуге болады. Қалғандары дәріханадан қаласа, сатып алып, ақылы вакцинация алу үшін емханаға барады. Тек қазір Қостанайдағы дәріханаларда әлі де вакцина жоқ. Светная, Забота және Фармаком дәріханалар желісінде де тұмауға қарсы вакцина болған жоқ. 265 анықтамалық қызметі тұмауға қарсы вакциналар әлі болмағанын айтып, ақпаратты қайта тексерді. Емханаларда вакцина бар, бірақ ол Қостанай тұрғындарының белгілі бір санаттарына арналған. Гриппол вакцинасы жұрттың аз қамтылған бөлігі үшін сатып алынды. Бұл топқа медицина қызметкерлері, медициналық ұйымдарда есепте тұрған балалар, 6 айдан асқан балалар, сондай-ақ вакцинация қарттар үйлерінде, балалар үйлерінде, интернат мекемелердегі балаларға жүргізіледі, дейді номер 2 Қостанай қалалық емханасының эпидемиологы Алла Мусаева.
Созылмалы бронхит, жүрек қан тамыр аурулары, қант диабеті және ақытықы жұқпасы бар клиникаларда тіркелген зейнеткерлер мен пациенттер тегін вакцинаға екі арта алады. Жүкті әйелдер де тұмаудан өздерін қорғай алады. Қалғандары ақылы негізде, яғни вакцинаны дәріханадан дербес сатып алады және вакцинацияға келе алады. Алайда, белгілі болғандай, ақылы түрде вакцинация жасату мүмкін емес екен. Номер екінші клиниканың кассасында ақылы негізде вакцинацияланған еріктілер болған жоқ екендігін айтты. Десек те, дәрігерлер дәл қазір егілуді ұсынады. Қазан бұл ең жақсы уақыт. Номер екінші клиникада екі аптаның ішінде олар Ресейдің Грипол плюс вакцинасымен 2000-ға жуық адамды вакцинациялады. Вакцинациядан болатын иммунитет 8-12 күн ішінде дамиды және 12 айға созылады. Вакцинаны енгізуге қарсы көрсеткіштер бар. Бұл тауық ақуызына аллергиялық реакциялар, егер дене қызуы 37 градустан асса. Бұл сонымен қатар қарсы болып саналады. ЖРВИ вакцинациясы кезінде қарсы көрсеткіш болып саналады. Вакцинациядан бұрын науқас дәрігерге дейінгі кеңсеге жүгіну үшін жеткілікті. Қаласаңыз, сіз терапевттен кеңес ала аласыз. Біз ақпарат сұраған Қостанай дәріханаларында тауарлар мен қызметтерді бақылау және қауіпсіздік бөлімінде тұмауға қарсы вакцинаның болмауына келсек, олар жағдайды түсінуге уәде берді. Зейнетақы қоры студенттер үшін сайыс жариялады. Жоғарғы оқу орындарының оқушылары жұртшылыққа зейнетақы жүйесі жайлы ақпарат берудің жолын табулары керек. Бұл үшін студенттер мобильді бағдарлама немесе бейне жазба түсірулері керек. Толығырақ алдағы бейне материалда. Қазақстандағы зейнетақы жүйесі қалай жұмыс істейді? Бұл сұраққа еліміздің студенттері жауап бермек. Бұл үшін бірыңғай зейнетақы жинақтық қоры жоғарғы оқу орындарының студенттері арасында байқау жариялады. Байқауға қатысу үшін өзі немесе 4 адамнан тұратын команда әр қазақстандыққа жинақтаушы зейнетақы жүйесінің қажеттілігі мен маңыздылығы туралы ақпаратты тиімді жеткізетін жобаны жасау қажет. Жеке зейнетақы шоттарыңызда жинақтау арқылы болашақта ерікті жарналар қалыптастыру арқылы сіз лайықты зейнетақыға сене аласыз. Дейді. Бірыңғай зейнетақы жинақтық қорының Қостанай облыстық филиалының директоры Сәуле Қозбақова. Студенттер бейне жазба түсіре алады, мобильді қосымша жасай алады, немесе зейнетақы жүйесі туралы қарапайым және оңай тілде түсіндірсе болады. Қатысуға өтінімдер мамандыққа және оқыту формасына қарамастан берілуі мүмкін. Студенттердің назарын аударуға елімізде өтіп жатқан жастар жылы себеп болған. Бұл жарыс бізде студенттер арасында жаңа идеяларды алу мақсатымен байланысты. Бүгінгі таңда студенттер мәнсап жолында. Әрине, бүгінгі студенттер болашақ жұмысшылар, жинақтаушы зейнетақы жүйесінің болашақ қатысушылары. Жинақтаушы зейнетақы жүйесін қалай көретіндерін түсіну үшін дейді. Бірыңғай зейнетақы жинақтық қорының Қостанай облыстық филиалы директоры Сәуле Қозбақова. Қатысуға өтінімдер 30 қазанға дейін қабылданады, ал 90 айының басында жеңімпаздар анықталады. Студенттер ұсынатын ең жарқын идеялар бағалы сыйлықтармен марапатталады. Оның ішінде ұялы телефондар, планшеттер және басқалары. Жұмыстарды студент айғылақ npf.kz мекен жайына жіберуге болады, дейді Қостанай облыстық филиалының директоры Сәуле Қозбақова. Өтініштерге бейне сәлемдесу және толтырылған өтініш нысаны қоса берілуі керек. Барлық мәліметтерді зейнетақы қорының сайтында қор туралы баспасөз орталығы жаңалықтар бөлімінен табуға болады. Осымен бүгінге келіп түскен жаңалықтар легі тәмам. Алау арнасында амандықпен жүздескенше, қош сау болыңыздар.